Нұрсултан назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі атты кітабын аша қалсаңыз кіріспеде мынадай жолдар көзгілінеді. әлемді қандай дағдар шайқалтса да экономикалық конъюнктура қаншалықты қобылмалы болса да біздің мемлекетіміздің саяси әлеуметтік басым бағыттары тұрақты күйінде қалады олар білім беру мен медицинаның жоғары сапасы кепілді еңбекпен қамту және қазақстандықтардың бақуатты тұрмыс деңгейі мемлекеттің басты мақсаттарының бірі бұқаралық кәсіпкерлікті дамыту өткені менші иесі табын қалыптастыру демократиялық қоғамды дамытудың маңызды шарты деп жазады елбасы міне сондықтан елімізде шағын және орта бизнеске басымдық беріліп кәсіп жүргізуге кедергі келтіруші факторлар жойылуда қазіргі сәтте іскерлік ортаны қағазбастылықтан құт әкелмейтін құдайы қонақтардан құтқару операциясы жүріп жатыр оған қоса шағын несие берудің де шаруасы жетілу процесінде осы орайда бастау бизнес жобасы қолға алынды бағдарлама азаматтар кәсіпкерліктің қыр сырын оқиды тоқиды сосын мемлекеттің қолдауымен іске кірсет. мәселен бұлтыр 7200 адамға жалпы көлемі 32 миллиард теңгені құрайтын несие беріліпті бірақ ала алмағаны да көп 5000 мыңдай ниеттіге бұйырмаған олқылықтың орнын толтыру мәселесін президент бес әлеуметтік бастамасында көтерді 2018 жылы қосымша 20 миллиард теңге бөліп шағын несие мөлшерін 62 миллиард теңгеге жеткізуді тапсырды мұның нәтижесі қандай болмақ сауалға жауапты адамның өзі жауап берді атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төріғасы абылай мырзахметов тілшіміз сәкен сейітханұлы сұхбаттасып қайтты абылай исабекұлы кеш Шарық. президенттің бес әлеуметтік бастамасының бірі шағын несе беруді көбейту дәл қазіргі таңда бұл бастаманың маңыздылығы неде Кешшарық жарық бастың бес әлеуметтік инициативасының біреуі шағын несе беруді қолға алу оны қомақты етіп әсіресе ауыл тұрғындарына мына өзін өзін асырайтын дейміз самозанятый деген категориясы бар соларға өте ыңғайлы да ықшамды бұл іс ә, әрекет деп санаймын айта кетсек соңғы жылдарда ә, мынау шағын несие беру микрокредит дейміз бұл өте дамыған институт болып отыр әсіресе ауыл жерлердегі ә, елбасының тапсырмасымен осыдан екі үш жыл бұрын атамекен мына бизнес бастау деген проектін бастаған біз алдымен оны пилот түрде жүргіздік маңғыстау облысында одан кейін ақтөбе облысында пилоттан оны жақсылап өткізіп алдық негізгі мәселе неде ауыл азаматтарының алдымен жа, бизнеске деген бастаймын деген азаматтар жастар болсын құлшындылығы бар бірақ оғың сабаты керек а оған дейінгі мына даму басқа салалардағы оқыту салалары ол бір апталық немесе екі -күнді күндік үш күндік курстар болды екі үш күнде ол бұл қазақша айтқанда тек ассалаумағалейкум деп айта алады екі үш күн амандасып танысып болғаннан кейін ол бітіп жатыр ал ауыл азаматына асықпай егжей тегжейлі түсіндіретін бағдарлама сондықтан бұл бизнес бастау бір айлық курс оның бір аптасында жаңаы азамат тест өтеді тест өткенде оның психологтар оның ол азаматтың кәсіпкерлікке ынтасы бар ма жігері бар ма түсіне алама ма ол кәсіпкерлік болғаннан кейін мойнына жауапкершілік алу керек кішкене болса да сондай қасиеттері бар ма деген яғни оның бизнес таланттарын қарайды одан кейін қалған үш аптада ол азаматтарға бизнестің жаңағы бизнес планды қалай жасау керек бизнес стратегияны қалай жасау керек қалай есептеу керек қалай мемлекеттің қандай жаңағы көмектері бар соның со, бәрін көрсетеді сондықтан бұл бір айлық курстың өте пайдалы болды да сол елбасының тапсырмасымен өткен жылы бұны жалпай кәсіпкерлік бағдарламасына енгіздік сол өткен жылы он бес мың адам сексен ау аудан орталығында осы бағдарламадан өтті оқыды соның біз алғаш есептеп ойладық жиырма пайызы ғана бизнесін аша алады ау деп ойладық яғни үш мыңнан астамы ал шындыққа келсек өткен жылы сол он бес мың оқыған азаматтардың сегіз мыңы өзінің бизнес планын жаңағы тренерлердің көмегімен қорғап шықты олар бір айдың ішінде әр уақытта оның қасында тренер болады күніге төрт сағат ә, сабақ өтеді ол қандай сұрағы болса да қалып сұраса да тренер оның қасында ә, оның қаражаты осы бағдарламаы беріп отырады тренерлердің бәрі де іріктеуден өтеді олар жағы оған барлық сұраған сұрағына жауап береді ә, сосын олардың біз жаңағы бизнес пландары өзінің өңіріне байланысты ықшамды болады яғни егер ол мал шаруашылығы бола ма егін шаруашылығы бола немесе кішкене тігін аша кішкене сауда орталығы бола шаш шаштараз бола ма сондықтан соған бейімделген сол ауыл азаматына түсінікті бизнес стратегия болады бизнес план болады сондықтан сегіз мың адам оны елбасы атап өтті соның үш ғана алды бес мыңы оқып үміттеніп осындай енді мемлекет көмектен шығар деп соларға микронесие жетпей қалды сондықтан біз жаңағы бұларды оқытып алып келіп соңында микронесиесіне жеткізіп атамекен өзінің аудандағы барлық инфрақұрылыммен осы азаматтарға көмектеседі әрине ол ыңғайлы ол сосын бастағаннан кейін көбісі олар жұмыссыздар немесе жаңағы өзін өзі асырайтын самозанятыйлар ауыл азаматтары оның кішкене қорқынышы бар басқасы бар сондықтан оларға бір жылдың ішінде әр уақытта осындай консультация алып өзінің бизнесін аяққа тұрғызуға барлық мүмкіншілік жасалып отыр сондықтан біз бұл елбасының айтқан инициативасы ауыл азаматтары моно қалаларға әсіресе жастарға осындай экономикалық айналымға өзін кіргізіп өзінің бала шағасын отбасын асырай алатын дәрежеде өмір сүруіне өзінің ісінің қожайыны болуына өзінің тағдырының қожайыны болуына меніңше әбден мүмкіншілік жасайды сондықтан бұл өте көңілден шығатын әсіресе сол ауыл азаматтарының көңілінен шығатын солардың қуанышын келдіретін, мемше елбасының осындай ә, көмегі қамқоры десем болады елбасының сөзінен аңдағанымыз жалпы біздің елде кәсіпкерлік, кәсіпкерлікке ынталы азаматтар көп мәселен 2017 жылы жалпы сомасы 32 миллиардтенге болатын жеті шағын несие беріліпті нәтижесін бақылап саралап отырсыздар ма біз оны бақылап отырмыз ол кредиттің бар алғаннан кейін біз бір жыл оның аяғына тұрып келгенге дейін қасында болып мониторинг жасап аяғына тұрып кетуе көмектесеміз ал биыл оның саны он бес мыңға жетеді яғни екі есе өседі тек бизнес бастаудың бизнес бастаудан басқа да жаңағы ауылшарық қолдау қоры бере береді сондықтан бұл шағын несиеге әсіресе ауыл жерде банк бармағандықтан ең қазіргі мүдделі болып жатқан ауыл азаматтарының сұрап отықан осы несие оның құны бір үш бес миллион алты миллионға дейін енді арасында үлкен проекттер болса бір макарон фабрикасы олар он он бес миллионға дейін барады негізінен үш бес миллион алты миллионға дейін осындай бизнес жобалар осы жылы қосымша тағы миллиард теңге бөлініп жалпы несиелердің жалпы сомасы алпыс екі миллиард теңгеге бармақшы екен жалпы бұл ақшаны несиені адамдар қайдан және қалай ала алады бұрынғы жүйемен ала ма жоқ әлде жаңа жоспар түзесіздер ма енді өткен жылы мына жаппай кәсіпкерлік бағдарламасы іске енді оның төңірегінде қазір үш түрлі жол үш, үш түрлі институттан алуға болады біреуі енді негізінен ол жаңағы не сенің бәрі жа, айтып отырмын мына казаграмның еншілес мекемесі бар ол ауыл шаруашылығын қолдау микрокредиттік қоры олар барлық ауданда бар оны біздің халқымыз жергілікті жақсы білет. бірақ онда да біз енді өткен жыл казагро басшыларымен пікір алмасып отырмыз жаңағы қағаздарын азайту керек кейде бір отызға жуық документ жинайды жаңаы кепілдігі басқасы бар соның бәрін қазір біз қарап ә, автоматты түрде бес алты документпен алатын жа, ауылдың азаматын қинамай оған да біздің сол жерде отқан консультанттар көмектесіп ә, сауаты жоқ жерде көмектесіп толтырып жа құқықтық документ оның бәрін көмектесуе жағдай жасап отырмыз екінші алатын ол мына шағын жеке микрокредит организациялар бар мекемелер бірақ олар енді көбісі ат салысып жоқ өйткені олардың ауданға баратын адамы филиалы жоқ ауданда екінші біз барлық облыс басшыларымен келісіп облыс тарапынан мына спк дейміз әлеуметтік корпорациямен бірге атамекен құрған өзінің микрокредиттік қорлары бар біз өткен жылы оны алты облыста жасадық биыл басқа да облыс басшылары осыған ынташылық көрсетіп отыр маңғыстауда қызылордада алматы облысында қостанайда ақтөбеде өте жақсы берген қаражаттың бәрі тез игерілді ә, сондықтан осы саламен де яғни жергілікті жерде әкімшілікпен атамекені қосып құрған бірге микрокредиттік несие қоры арқылы да алуға болады сондықтан үш үш саланы алуға болады оның барлығын жаңа қандай документтер керек біздің әр ауданда отырған филиалымызда бар өр керекті қаражаттың шарттың бәрі бар оған көмектесуге біз дайынбыз абылай исабекұлы уақыт тауып сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз жұмысыңызға табыс тілейміз рахмет сізге